Vidiš, ali još je daleko. Čumno, mater. A ste možete u mambu? Kilet, kilet. Келеді бәрі. Кейін бір клиент звандап жатыр, мынандай бір матамен. Қандай болады? Мынау, Конор. Тіге аламыз ба, Честерфилд? Бола ма? Сол чөт. Асын-асын. Мұратын ба? Мына қандай замы қоясың? Конор ма или не жүрмесің? Қарасын қоясың ба? Я бежу, выясал. Мой партнер, он сам по себе производственник. Такой парень, цеховской, сам трудяга. Менің серіктесім өндіріске жауапты. Жалпы біз серіктесіміз екеуміз кәсіпті жүргізудегі қызметтерімізді бөлісіп алғанбыз. Ол өзі өндірістің адамы болған соң цехтағы жұмысты қадағалайды, үйретеді, көрсетеді. Өзі де шеберлермен бірге жұмыс істейді. Ал мен тауарды өткізу, сату жағына жауап беремін. Тапсырыстарды қабылдап, келіссөздер жүргізіп, көрсетіп, жарнамалау – бұл менің қызметім. Осылай нақты әркім өз ішіне жауапты болған соң, жұмыс жолға қойылған. Мы между собой разделили, и у нас проблем нет. Бұл келет. Мынау дайын, мен алып кете берейін, да? И отдай. Изначально мы занимались купи-продай. Бастапқыда біз алып сатумен айналыстық. Жиһазды шетелден тасыйтынбыз. Қазақстанға араб әмірлігінен Қырғызстан арқылы жеткізетінбіз. Алайда валюта бағамы, ұдайы көтеріліп отыратын жиһаздың бағасы саудаға кері әсерін тигізе бастады. Сол кезде өз өндірісімізді ашу туралы идея келді. Дәл сондай шетелдік жиһазды өзімізде неге шығармасқа деп ойладық. Стартовый капитал с учетом того, что... Алғашқы капиталымыз 1 миллион теңге болды. Себебі өндірістік цехымыз бар болған соң, оған ақша жұмсаған жоқпыз. Ол ақшаға біз шикізат, яғни мата, ағаш, фурнитура, қосалқы заттарды сатып алдық. Сөйтіп, бастадық. Мы начали с первого... Цехті ашып, өндірісті бастаған уақытта біз жиһазымызды сататын сауда орнын іздестіре бастадық. Сауда орнын тауып, алғашқы өнімімізді сатуға шығардық. Алайда біз бір қате жіберіппіз. Ол арзан жиһаз өндіріппіз. Біз бастадық тақта диван деген. Ол бюджетный вариант. Ол біз істедік 40 мың теңге тұрған бұрын. Қазір ол 45-50 мың. Қазір ол конкуренция көп, цехтар көп. Мы тогда решили перейти более... Біз сол кезде сапалы жиһазға ауыстық. Дәлірек айтқанда, керует өндіреміз деп шештік. Ол үшін алдымен нарықты зерттедік, бағасын салыстырдық, сұранысты анықтадық. Керует өндіру диванға қарағанда әлдеқайда оңай, алайда оған да шеберлік керек. Себебі өзіндік құны арзан болғанымен жұмысы көп. Ал сатқан кезде оның үстінен жақсы пайда көруге болады. Оставался на варах, как говорится, более-менее прилично. Бірінші кезекте біз отандық өндірушілерге қарап жоспар құрдық. Мұнда өндірушілер арзан тауармен өте қымбат тауарларды өндіреді. Біз солардың аралығын таңдап, бағасы орташа қымбат емес, бірақ сапалы өнім өндіруге көштік. Өндірістің алып-сатудан ерекшеленетін артықшылықтары бар. Алып-сату бұл үнемі тәуекел. Мысалы, бір камаз жиһаз сатып алдыңыз, шамамен 30-40 мың долларға. Бір рет сатып алдыңыз, екінші рет, үшінші рет, ал ертең не болатын сіз білмейсіз. Бәлкім, шекарадан өткізбей қою мүмкін, өндіруші кешіктіруі мүмкін, басқа нәрсе туындаса, сол жиһазды пайдаға асыру қиынға соғады. Бұл үнемі тасымалдаушыға бағынышты болу деген сөз. Алып-сату сонысымен қиын, ал өндіруші болсаң, бәрін өзің шешесің, өзің болашағыңды жоспарлайсың. Өнім түрін өзгертесің ба, санын өзгертесің ба, өзің білесің. Артықшылығы сонда. Бізде қажы индивидуальный модель. Бізде, например, мынау басқа клиент диван индивидуальный. Суретпен бізге көрсетеді. Степ бересің, степ бересің бе? Степ береміз, любой. Сол бізге сенеді. Степ бересің. Бізде бар.
Основном келет бізге уже істейтін адамдар, уже бізден кім алған, уже әпкелері келеді, туысқан, таныстар келеді бізге, звондайды, қарайды бізде рекламаның бәрін. Мебельдің качествосын біледі, гарантия береміз, любой размер істеп береміз. Цехтің толық өндірістік қуаттылығына 2-3 айда шықтық. Сол 2-3 айда тұтынушыларды тарту үшін жарнама түрлі акциялар ұйымдастырып, қарқынды жұмыс істедік. Белгілі бір жиһаздарын сатып алушыларға сыйлық жасадық. Бұл да үлкен көмегін тигізді. 2-3 айда тапсырыстар көбейді. Қазір мысалы жұмыс күші жетіспей үлгере алмай жатырмыз. Мамыр айында цехті кеңейтеміз. Май планируем вот расширять. Бірінші эскиз, чертеж, лекала шешеміз, каркас деген, каркас. Уже бәрі ағаш, фанера мен уже жиналады, құрылады. Клейлейміз, поролон клейлейміз. Кейін уже матан. Ең сложный момент бұл мынау каретный укладка. Комплект 3 күн кетеді ғой. Диван не креслосымен 3 күн кетеді. Без механизма. Механизм болса уже кішкене бір күн артық болады. Бар еще мынау шеге сызалады. Ол уже кетереді уже доставкаға негізі. А ол жүрі жарты күн кешке дейін алатын ба, бәрін еще диван қауы керек. Там от начала нашей деятельности, Жұмысты бастағанымызға бір жыл толар толмастан, біз өніміміздің өз құнын қойып сату жоспарымызға қол жеткіздік. Тұтынушыларға сапалы материалды қолданатымызды түсіндірдік. Сол ағаш, фурнитура, мата сапалырақ, әрі қол жұмысы тағы бар. Мысалы, керуетіне диванның аяғына басқа өндірушілер арзан қол материал қолданғысы келеді. Ал біз сапалысын таңдаймыз. Сонда сатып алушы риза болады. И покупателям будет приятно. Негізі фанера, лес, ағаш деген, спанбон бар, синтепуха бар, оның бәрі біз фирмадан аламыз. Но Қазақстанның производствосы осы поролоннан болады мына. Качество 22 плотность дейді мына. Бар арзан плотность мынау 18 негізі. Біз качествоға істейміз. Сапасы. Сапасы осының бағасы шығады сапасы. Если клиенттер айтады, арзан істеп береміз. Бәрін арзан, минимально бәрін істейміз. Арзандау. Қымбат болса, қымбат істеп береміз. В основном нам приходит покупатель уже с готовым проектом. Көбіне бізге келетін сатып алушылар өздеріне ұнаған дизайн мен жиһаздың үлгісімен келеді. Кейбірі үйдің интерьеріне сәйкестеп сатып алады. Диван мынадай болса, креслолары мынадай болса екен деп айтады. Біз күрделілігіне, түсіне, өлшеміне клиенттің ұсынысына қарап, ескеріп тапсырысты аламыз. Мы смотрим, согласовываем, говорим. Да, сделай. Сложности у нас на данный момент в механизме сложности нет. Жиһаз өндіруде жалпы алғанда ешқандай қиындық жоқ. Кейде таңдаулы сирек қолданатын ағаш декорын сұраған кезде қиындық болады. Себебі жиһаз жиегіне, аяғына, тағы басқа жерлеріне қолданатын оймалы, оюлы ағашты біз тап қазір жасай алмаймыз. Себебі технологиямыз дайын емес. Әрине, ондай кезде біз сатып алушыларға былай өзгертуге болады деп ұсыныс айтамыз. Ұнаса тапсырыс аламыз, бірақ біз әрдайым қолдан келетін мен келмейтінді ашық айтамыз. Посмотрим, как лучше. Шикзатпен қиындық туындамайды әдетте. Кейде майда шүйде шеге сияқты материалдар жетіспейді. Астанада болмай қалып күтетін сәттерде біз Алматыдан тапсырыс береміз. Алматыға тапсырыс беріп ақшасын аударамыз, олар бізге салып жібереді. Бір кісі алды, бірақ түсі кішкене ашық болды, осыны түсіп таңдады. Сосын зататы қалдырып, ертеңге оны қояйын е. Заводқа заказ істеп.
Тенденция на мебель сейчас идет такая, что в основном... Жиһаздағы қазіргі тенденция, мысалға, мына дивандағыдай микровелюр. Мына диванда микровелюрдан жасалған. Микровелюр көбіне гүлді маталармен араластырып жасалады. Сондай-ақ, сатып алушыларды мынадай декор қызықтырады. Ашылып жиналатын функционалды болуы тағы маңызды. Түстеріне келер болса, қазір қоңырқай, бірқалыпты түстер сұранысқа ие. Ашық түстерді ұната бермейді. Когда бывает, когда заказ такие кричащие, это яркий. Бұл Ресейден алып келіп отырқ бұл плагеттерді. Енді біз мынау бірінші өзімізге өзіміз проверка істедік, өзіміз осы жерде Қазақстанда істеймін деп отырмын. Мынау багет, мынау бәрі фрезерованный, бәрі патина крашеный, бәрі краскілеген. Сол сәйкес келсе, вот Түркия, Қытай, сол айтып едім ғой, Ресей, сол конкурент способны болайын деп отырмыз негізі. Само собой, мы видим, наблюдаем постоянно. Әрине, біз үнемі нарықтың бағыт-бағдарын қарап бақылап отырамыз. Жиһаздың қай моделі үлкен сұранысқа ие, қандай жаңа өлшемдер пайда болды, қандай түске қызығушылық артты, соның бәрін қадағалап, өндіріске енгізуге тырысамыз. Это все, конечно же, наблюдаем, следим, смотрим. Ну, кресласы, арт кресласы. Қара түйме клиенттерге қара түйме болып қоюға. Любой цвет матаның балансы. Сол қойып береміз. Біз кез келген уақытта бағытымызды ауыстыруымызға болады. Мысалы, қазір диванның бір түрі жақсы сатылып жатса, соны өндіреміз. Ертеңіне ағаш шынтақ қойғышы бар диван сұранысқа ие болса, соны жасаймыз. Бұл бізге жиһазшыларға өте ыңғайлы. Ал егер алып сатумен айналыссам, тартпалы диван келіп, ол маған қажет болмаса, мен оны кері өткізе алмаймын. Сондықтан өндіруші болған ұтымды. Мәселен, шикізатты осында сатып аламыз. Тек оны жинау керек. Біз оны жинай аламыз. Импорттан кем түспейді. Не хуже, чем привозная. Бес адам істейді. Менімен бірге бес адам. Өзім контроль қарап жүремін, өзім бастағанда бәрін білемін. Матаны құрғанда, каркас құрғанда, даже доставка істегенде өзім барып тұрамын. Доставкаға, клиентке барып, доставка өзім барып тұрамын. И порой даже бывает клиенты. Кейде бұрын сатып алған клиенттер қайта келіп бағамызды естігенде, сіздер бағаларыңызды көтеріп жібердіңіздер ме деп сұрайды. Біз бағаны көтерген жоқпыз, біз сапасын арттырдық деп айтамыз. Себебі анағұрлым сапалы экологиялық таза материалдарды қолданамыз. Осыған орай шын мәнінде сапалы жиһаз сатып алғысы келетін тұтынушылар қол жетімді бағасына қуана-қуана алады. Бұл түріктің матасы, Ресейдің матасы бар, Қытайдың матасы бар. Азаны Қытайдың матасы. Ол базарда сатылады. Бар фирмада, бұл Түркиядан алып келеді. Бұл клиенттен байланысты, клиент қандай өзі ұнайтын матасын алады. Кейін мәселе ақшаға. Сапасы бар да, сапасы. Бізде 800 түрі бар. Ішінде Ресейді бар, Түріктің матасы бар, Қытайдың матасы бар. 800 түрі бар. Кожасы бар, кожбенеу, габелен, флок. Көп түрі бар, 800 түрі бар ғой. На мебель всегда влияет это вот. Осы жиһазды мысалға алсақ, бірінші кезекте декоративті ағашы өзіндік құнына кіреді. Сондай-ақ матаның құны, поролонның құны әрдайым өнімнің өзіндік бағасын шығаруға әсер етеді. Сондықтан, мысалы, мына секілді әдемі дивандардың бағасы шамамен 350 мыңнан басталады. Начинается от 350 примерно нет. Клиенты приходят к нам, они видят нашу работу. Они выбирают нас. Клиенттер бізге келеді, өйткені біздің жұмысты көріп, бағалайды. Сол үшін бізді өндіруші ретінде таңдайды деп ойлаймын. Жиһаз деген, түсінесіз бе, ол күнделікті сатып алуды қажет ететін майда тауар емес. Тұтынушы келіп, керует немесе диван алса, ол оған бірнеше жылға жетеді. Ай сайын сатып алмайды ғой жиһазды. Бәлкім үйінің ішіне интерьерге байланысты бірнеше жиһаз алуы мүмкін. Егер соның бәрін бізден сатып алса, демек біз жақсы өндірушілеріміз деген сөз. Кино кантик қоямыз полностью. Бәрі шығып мына сколамен жабылып отыратын. Элитный мебельге көшін деп сол конкурентоспособный болайын деп отырды. Сол, чтобы бізге халыққа арзандау болсын, качествосы болсын, сапа.
чтобы осы Қазақстандан, Қазақстанда сондай болсын деп. Құда қаласы сол станоктар аламыз, сол өзіміз істеуіміз керек. Негізі шетелден алып келіп, өзіңіз білесіз, қымбат түседі адамдарға. Там уже более-менее фиксированная цена. Это получается сама мебель, что она стоит там на фабрике, за границей. Алып сататын болсаңыз, диванның бағасына шетелдік зауыттағы құны, тасымалы, көлік логистикасы кіреді. Егер сіз одаққа кірмейтін алыс шетелден алатын болсаңыз, міндетті түрде кедендік баж салығы бар. Соның бәрі елге келгенде жиһаздың құнын құрайды. Әрине, бағасы жоғары болады. Оның үстіне пайда табу үшін өз бағаңызды қосасыз. Сонда оның бағасы күрт қымбаттайды. Себебі сіз 10-20 мың қоса алмайсыз. Одан анағұрлым көп қоюыңыз керек. Импорттық жиһазды сатудың осындай қиыншылығы бар. Керуеттің бағасын айтсақ, орташа бағасы 180 мың теңге. Өндіріске кететін шығынды жапқанда шамамен 60 мың теңге таза пайдасы қалады. Бұл жалпы кірістің шамамен 40%. Десе де бұл көрген пайдамызды біз сол шикізат сатып алуға, майда жөндеу жұмысына, тігін машинасының қосалқы бөлшегін сатып алуға, жалақыға жұмсаймыз. Артылғанын жаңа құрылғы сатып алуға жинаймыз. Опять-таки эти же деньги уходят обратно же на закуп сырья, закуп материала. Каждый мебельщик, скажем так, хочет отличиться. Әр жиһазшы ерекшеленгісі келеді. Өзгелер сияқты көптің бәрі өндіріп жатқан өнімнен бас тартқысы келеді. Бізде ешкімнен көшірме жасамай, жаңа өнім шығарғымыз келеді. Қазір мысалы, еш жерде кездеспейтін декорлар шығып жатыр. Біз соларды қолдануға тырысамыз. Мысалы, мына диван моделі Қазақстанда ғана емес, Ресейде де кездеспейді. Әзірге тек бізде ғана бар. Есім экземпляры сейчас пока здесь у нас. Бүгін мынау креслоны апару керек, мына төсектерден болады доставкасы. Бүгін мына заказ болады. Екі тумбочка дайын, мына төсек дайын, ол клиентке барады. Мына төсек ертең, чистый диван. Чистый сегодня, да? Ертең әр күн. Ертең әр күн керек. Ол готов, да? Ол готов, да. Бәрі дұрыс. Все хорошо. Заказ. Этой кровати все уже, да, тоже готово. Да? Бәрі. Вот бітті. Надо упаковать. Упаковка істейміз қазір. Балдар келсін. Ну, дело в том, что это как бы планы. Негізі бұл болашаққа жоспарымыз болатын. Және бұл жоспарымыз тіпті бір жылға ғана емес, бірнеше жылға жоспарланған. Оны біз ұзақ мерзімді бизнес жоспар ретінде қарастырып отырмыз. Былайша айтқанда, бизнес стратегия деп атауға болады. Яғни ол шетелдік өндірушілер деңгейіне жету. Оған жету үшін біз кезең-кезеңмен жоспарлы түрде жұмыс істейміз. Негізгі мақсатымыз да сол. Отандық жиһаз өндірісін жоғары деңгейге жеткізу. Цель и не будет развития. Біз негізі істегенде Ресей, Түркиямен кішкене бір конкурентке шығайын деп жатырмыз олармен. Конкурент болайын деп жатырмыз олармен. Чтобы сол жақтан шетелден Қазақстанның производствосын көтеру керек. Адамға істеу керек. Бәрін қолынан келеді, гарантия береміз. Істегенде олар ешкім гарантия бермейді. Ішінде не келеді, қандай заттар келеді, қандай мата ешкім білмейді. Заказбен алып істемейді олар. Істесе екі ай адамдар күтеді. Біз 10 күннің ішінде істеп береміз. И гарантия береміз бір жыл любой производствоға, мебельге. Я могу сказать, что не надо останавливаться, надо двигаться. Менің айтарым, табысқа жету үшін тоқтамай, талмай, дамып, алға ұмтылу керек. Қиындыққа мойымау керек. Кім талпынса, қажымай алға басса, сол мақсатына жетеді. Thank you.